Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында Жасыл Крос 2024 экологиялық блогингі өтті. Елорданың туған күні қарсаңында ұйымдастырылған шараға Жасыл ел еңбек жасағының жастары мен облыстық мәслихат депутаттары қатысты. Олар Ақтөбе су қоймасының жағалауын қоқыстан тазартты. Экологиялық шараға 150 жас қатысты. Командалар топ-топқа бөлініп, қоқыс жинап жарысты. Араларында облыс мәслихатының депутаттары да бар. Облыстық мәслихаттың атынан біздер өзіміз команда құрып келіп қатыстық. Біршама мусор жиналды. Әрине, осы табиғатты сақтап қалу, осы экологияға үлесімізді қосу, жастарды осындай экология акцияға тарту. Блогингті өткізудегі басты мақсат жас буын арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Олардың қоршаған ортаға деген жанашырлық сезімін оятып, табиғи құндылықтарымызды дәріптеу дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ былтырғыдан көп қоқыс жинап, жаңа рекорд жаңарту. Ақтөбе су қоймасының жағалауында 20-ға жуық тонны қоқысты шығардық. Бұған дейін бізде таза қала, таза жағалау акциясы аясында елек, қарғалы, және де сазды өзендерін жағалауын осындай күл қоқыстан тазартып 200-ден астам тоннаны арнайы қалалық полигонға жіберген болатынбыз. Әлі де алдағы уақытта жаңа суға түсетін сезон басталды ғой. Көптеген күл қоқыстарды әр өзендерін жағалауын тазарту алдағы жоспарларда бар. Биыл екінші мәрте өткізілген блогингте 30-ға жуық команда бақ сынады. Әр топта 5 қатысушы бар. Үміткерлерге қапшық, қолғап сияқты қоқысты жинауға тиімді жабдықтар берілген. Сайысқа түскен белсенді жастар бұған дейін де бірқатар экологиялық акцияға қатысып келеді. Керқа тобынан 2 қыз, 3 ұлмыз 2-3 акцияға қатысты. Қаланың шеттеріне автобуспен бардық. Маржанбұлақ жақта мусорлар жинады. Осы жалпы марафонға 2 аптадай дайындалдық. Каждый команда өздерінің мусорларын жинап жеңіске жетуге асығады. Шара соңында жеңімпаздар анықталып, жүйріктігімен көзге түскен белсенді жастар марапатталды. Ал ұйымдастырушылар барша шаһар тұрғынын қаламызды таза ұстауға шақырды. Нұрболат Қуантайұлы, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.